Өзгеде ақпарат Қостанай облысына қарасты кейбір ауылдар ғаламторға жармай отыр. Ұстаздардың айтуынша әсіресе онлайн оқу кезінде бір қатар кедергі туындаған. Дихандар болса интернет арқылы істейтін техникаларын пайдалана алмай әлек. Ауыл халқының айтуынша бұған дер кезінде әрекет етпеген шенеуніктер кінәлі. Жас фермер Бексултан Сандыбековтың меншігінде 25 000 гектар егіс алқабы бар. Ол жерге сандық технологияны қолданса, қаншама қаржы мен уақытты үнемдеуге болатын еттейді. Осы мақсатта ол қажетті техникалардың бәрін сатып алған. Алайда ұялы байланыс жоқтығының кесірінен жұмысы алға баспай отырған көрінеді. Қазіргі кезде фермер деген ол қорада жүретін, тек қорада жүретін адам емес, ол компьютердің алдында да отырып жұмыс істейтін адам. Бұл жаңа техника, қымбат техника, ол жерде оны біз дұрыстап пайдаланамаймыз. Спутник арқылы көп істейтін заттар бар, сосын жаңа неше түрлі фермерлерге арналған программа обеспечениелер бар, біз олармен пайдаланамаймыз. Ғаламтор желісіне тек ауыл мектебі ғана қосылған, бірақ жылдамдығы нашар. География пәнінің мұғалімі Жігер Арстанбек болса, оқу жылы кезінде біраз қиындыққа тап болған. Электрондық күнделікке кіру үшін ол таңнан кешке дейін отырған кездері болыпты. Күнделікке немесе тағы да басқа оқушыларға қосымша сабақ беру барысында біз кешкі 8-9 даже 10-ға шейін қалып қалатын уақыттар болады. Қысқы уақыттар алатын болсақ, балалар күн суық кезінде оқи алмай қалады. Мысалы, мектепке біз келмейміз. Сол кезде бізге балаларды онлайн түрде оқыту бізге өте қиын. Былай айтқанда ол мүмкін емес деп айтуға болады. Елімізде халқы 250-ден асатын елді мекендерді интернетпен қамту жөніндегі арнайы жоба бар. Бұл бағдарламаға Үштоған ауылы еңбей қалған. Жергілікті билік мұны былайша түсіндіреді. Бізде бірінші қаңтар 2020 жылға тек 250 адам болмай қалды. Бірақ жыл ішінде жаңағыдай толығуымызбен байланысты бірінші қазанға текті бізде 286 адам болды. Енді сондай немен хатпен шыққан болатынбыз. Бірақ жыл аяғында бізге 90 айында жылдың соңғы болуына байланысты сіздер бағдарламаға енбей қалдыңыздар деп жауап келді. Жергілікті билік жобаның жалғасатындығынан дәмелі. Бірақ әзірге жауапты министрлік тарапынан нақты жауап болмай тұр. Көршілес үш ауылда да осы мәселе шешімін таппаған. Бұған қоса бұл маңдағы облыстық маңызы бар тас жолдың 70 шақырымда ұялы байланыс жоқ. Қыстың бораны мен жаздың ыстығында көлік сынса, қайырымды жандардың кесігуін тілеуден басқа амал жоқ. Гүлнұр Мұратқызы, Ғабиден Жоқышев, Атамекен бизнес телеарнасы, Қостанайдан.